тұрар рысқұлов халыққа төніп тұрған ашаршылық кезінде өз күш жігерін жұмсап қазақтар мен орыстардың қарым қатынасын реттеуге көптеп үлес қосқан тұлға бұл жайлы көптеген ақпараттарға қанық болғыңыз келсе Түркібас аудандық тарихи өлкетану мұражайына аяқ басқан жөн мұндағы тану бөлімінен бастап өзге де тарихи дүниелерді кездестіруге болады түлкібас ауданында бір мың жылы ашылған музейге араға жиырма жыл салып тұрар рысқұловтың есімі берілді қолдан жасалған ашаршылық кезеңінде халықтың жанынан табылған тұлға осы өлкеде туып бөскен. мемлекет қайраткерінің аты қойылған музей төрт бөлімнен тұрады біріншісі тұрартану бөлімі онда тұра рысқұловтың жеке бөлмесі де қарастырылған сонымен қоса сталинге жолдаған хаттары мен туыстары жайлы мәліметке де қанық боласың ал табиғат бөлімінде түлкібас ауданында кездесетін аңдардың мүсіні жинақталған және ауданның тарихы мен қазақ батырлары бөлімі тағы бар қазіргі таңда біздің музейде төрт бөлім жұмыс істейді. бірінші бөлім тұратану бөлімі бұл бөлімде қазақтың біртұма ұлы қоғам мемлекет қайраткері тұра рықұловтың еңбектері мен өмір баяны баяндалады ал енді кейінгі қойылған тақырыптарымыз алаш тұлғалары туралы оның ішінде мұхамеджан тынышбаев туралы деректер беріледі ал енді екінші бөлім ол ө, біздің ауданымыздың күні тарих бөлімі а, ол жерде біздің орта ғасырдағы ауданымыздың деректері қойылған ал енді біздің үшінші бөліміміз ол өзіміздің ауданымыз туралы ауданымыз өздеріңізге мәлім мың тоғыз жүз жиырма жылы құрылған он сегізінші жылы біз тоқсан жылы атап өттік атап өттік а бұл жерде сол жиырма сегізінші жылдан бастап артель құрылды колхоз құрылды одан кейінгі мынау жаңадан салып ватқан цехтар заводтар туралы сол жылдағы мектептер жаңанан ауыл шаруашылық туралы беріледі ал енді екінші тақырыбы мынау саяси қуғын сүргін туралы ол жерде біздің ауданымыздан жетпіс екі адам түскен солардың деректері беріліп отырады ал енді үшінші тақырыбы ұлы отан соғысы туралы ол жерде біздің ауданымыздан шыққан батырлар туралы деректер беріп отырады одан кейінгі сол ал енді төртінші бөлімге келетін болсақ ол біздің ө, табиғат бөлімі деп аталады табиғат бөлімінде біздің ауданымыздың табиғаты көрсетіледі өздеріңізге мәлім біздің аудан табиғатқа бай оның ішінде ақсылжабалы ақсыжабаалыдың қай жылы құрылғандары ол жерде қандай аңдар бар қандай өсімдіктер бар сол туралы беріліп отырады отыз бірінші мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні түлкібас ауданында жетпіс екі алаш қайраткерінің тәуелсіздік үшін күресіп жалған жаламен қыршындай өмірлері қиылған соның қарсаңында жыл сайын мұражайларда құран бағышталып еске алу кеші өтетін қазір карантин уақытысында бұл жұмыстар тек онлайн түрде жүзеге аспақ бұл жайлы түркістан облыстық тұрар рысқұлов атындағы түлкібас аудандық тарихи өлкетану музейі филиалының меңгерушісі лесбек махмұтов айтып берді сол жылдары біздің елімізде мынау жүз үш адам құдаланып сол жиырма жеті мыңы атылып кеткен болатын репрессияға түсіп міне осы біз тәуелсіздік алғаннан кейін мынау елбасымыздың тапсырмасы бойынша 90 жылдан бері қарай осы аталып кетіп жатыр олардың бәрі ақталды деп саналамыз Ө, қазіргі таңда осы кісілерге тағзым етіп бас иіп мынау осы бір күні митинг жасап үлкен іс шара өткіземіз а өзімізге келетін болсақ біздің ауданда да осы тұралсын мзең алдында ашаршылық құрбандарыны қон ескерткіш бар және саяси қуғын сүргін құрбандары ескерткіші бар осы ескерткіштерге осы сол күні келіп аудан бойынша митинг өткізіп гүл шоқтарын қойып тағзым етіліп отырды енді мынау карантинге байланысты бұл жолы да өтіледі бірақ онлайн режимде болайын деп отыр бұл кісілерге басы еміз, тазым етеміз осынай тәуелсіздік алып берген бұл рахмет болашағымыз жарқын болсын жастарымыз осыларды да осылы бағалай білсін ары қарай жетістікке мормасар берейік әйгерім орынбасар абылайхан айдарбеков айғақ қоғамдық телернасы.